Маңғыстау облысында алғаш рет бүркітшілер мектебі ашылады. Игі бастама үлкен және кіші Айрақты тауларына жақын орналасқан Тұрсжүбек ауылында жүзеге аспақ. Себебі бұл мекен тасы жүгіртіп құс салуға қолайлы. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қолға алынған жобаның мақсаты халқымыздың ұлттық аңшылық дәстүрін кеңінен насихаттау. Маңғыстауда қазақтың аңшылық өнерін дәріптеп жүрген саятшылар көп. Жыл сайын олармен бірге қансонарға туристердің, өлкетанушылар мен блогерлердің аттануы дәстүрге айналған. Ақсеңгір, кел! Кел, кел, Ақсеңгір! Кел, кел! Менің қолымдағы бүркіттің есімі Ақсеңгір, жасы 2-де. Иесінің айтуынша құсты баптау 40-45 күнге созылады. Ал қансонардан 2 тәулік бұрын қанмен жыны сумен шайылып, сөлінен айырылған құнарсыз ет беріледі. Бұнан соң түлкінің тұлып терісіне жіберіледі. Түлкінің тұлып терісін халқымыз шырға деп атайды. Әдетте шырғаға жасқанбай түскен бүркіт аңда еркін алады деген сенім қалыптасқан. Түлкі! Ай, молодец! Ақсеңгір! Түлкі шибүрі үліп жүрген Ақсеңгірдің бала қасқыр алуға да шамаш жетеді. 2 жасар тірнек бүркітті тәжірибелі құсбегі Мереке Өтеғалиұлы баптайды. Ол аңшылықтың осы түрімен 6 жылдан бері шұғылданып келеді. Қазір ауыл кәсіпкерлерінің көмегімен бүркітшілер мектебін ашуға дайындық үстінде. Сол аңшылықтың мынау құс салу өнерін насихаттап жүрмін халықтың арасында. Балдар бар. Қазіргі таңда 5-6 бүркітші бармыз. Жақсы, шүкір. Жарыстарға барып жүр, туристер келгенде алып шығып осындай саятшылыққа шықсақ деген ниеттеміз. Мектеп ашқым келеді жақында. Биылдан бастап өңірге ат басын бұрған туристер үшін саятшылардың ойын-сауық шараларын кең көлемде ұйымдастыру жоспарда бар. Бұрынғы кезде ескілікті уақыттарда дәстүр бойынша сол аңшылармен бірге өнерпаздар шығатын болған екен. Аңшының әнін айтып, күйін тартып, содан кейін барып аңшыларымыз жолға шығып кетсе, мысалы, сол керемет болар еді. Енді бұны ұйымдастыруға ары қарай тағы да жоспарлаймыз деп ойлаймыз. Ауылда ашылатын бүркітшілер мектебі жыл 12 ай жұмыс істейтін болады. Дәріс алушылар жаз мезгілінде аңшылықпен қатар бірнеше күндік танымдық экскурсияларға да қатысады. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, Хабар 24.